Ал Валют Транзит банкінің борышкерлеріне шетелге шығуға тыйым салынды. Бұл туралы бүгін Алматы қалалық сот актілерін орындау департаментінің өкілдері мәлімдеді. 90-ға жуық атқару өндірісінің банкке берешегі 67 миллион 828 мың теңгеге жеткен. Аталған қарызын түгел өтемей енді борышкерлер шетелге шыға алмайды. Бүгіннен бастап оларға жол жабылды. Республикамыздың атқару өндірісі және сот орындаушы мәртебесі туралы заңнамасына сәйкес борышкерлер қарызын 2 ай мерзімінде өтеуі тиіс. Егер ол белгілі бір жағдайлармен қиындатылған және мүліктің сату тағы да басқа жағдайларға болған кезде ол 4 айға шейін созылуы мүмкін. Ал қазіргі таңда бұл борышкерлердің ешқандай мүліктік жағдайлары анықталмаған, соған сәйкес біз оларды Қазақстан Республикасынан тыс жерлерге уақытша шығуына тыйым салып жатырмыз.